Бас жүлде 50 000 доллар. Бүгін Астанада ерлер арасында дзюдодан бірінші клубтық турнир басталды. Бұл жарыс елімізде тұңғыш рет өтіп отыр. Оған қатысу үшін Қырғыз елі мен Ресей, Украина және Латвиядан спортшылар келді. Жарысты ұйымдастырушылар алдымен баспасөз мәслихатын өткізді. Спорт додасын қолына алған ТАК Астана клубының өзі жуырда ғана құрылған екен. Мақсаты Қазақстандағы дзюдо жүйесін дамыту. Спортта қай кезде бәсеке бар деген мамандар дзюдошылар арасында үздікті анықтағымыз келеді дейді. Демек, спортшыларымыз жай ғана өнер көрсетіп қана қоймай, жеңіс үшін белдеспек. Турнирге бірінші болып Ресей мен Қырғыз елінің дзюдошылары шықты. Алғашқылардың ішінде ресейліктердің жеңісі басымырақ болды. Жарыс бүгін мәреге жетеді. Бас жүлдеге 50 000 ақш доллары тігіліп отыр. Екінші орынды иеленген дзюдошыға 30 000 доллар берілетін болса, үшінші орынды місе тұтқанға 20 000 доллар дайын. У нас непростая конкуренция. Біздің бәсекелестеріміз оңай шағылатын жаңғақ емес. Біз оны жақсы түсініп отырмыз. Мәселен, осы турнирге келіп отырған Челябинскінің дзюдошылары да осал емес деп айтар едім. Әрине, спортта барлық уақытта да бәсеке қатар жүреді. Сондықтан біз үшін бұл жарыс қызығушылығымызды тудырғанын жасырмаймын. Ұйымдастырушыларға бізді шақырғандар үшін үлкен алғысымды айтқым келеді.